Қазақ тілінде, ғажап тіліңде, атың озған азат күніңде. Ана тілін білмегеніңде, өз-өзіңді мазақ қылуде. Қазақты бірге, қазақтығың қазақ тіліңде, ғажап дініңде. Қазақ тілі бабамның тілі, баламның тілі. Ал оқушылар сабақта бастамас бұрын бір-бірімізге жақсы тілектер айтып, көңіл күйімізді көтеріп салайық. 8. Кезде саған жылдан ғылыми стиль деген кім айтады? Розалина, ғылыми стиль дегеніміз не? Ақпаратты да нақты логикалық түрде жеткізу ғылыми стиль дегеніміз. Жақсы, келесі түрі бар. Айтамыз, кесте санаймыз. Стилдің неше түрде? Саяси тақырыбындағы ойды жеткізуді арналған стиль. Оны шекетті ашамыз оқушылар. Оны шекетті Жұмыстарын жинауға мүмкіндік береді. тағы. Шулардың шығармашылық қабілеті дамып. Ең соңғысында жақта әсер. Біздің жерімізде Тянь-Шань тауларының етегінен шөлейт даланың түйіскен тұсында пайда болған. Қазақ топырағындағы осы нәзік қарапайым, сондай-ақ иір. Пікірталас сайысын өткіземіз. Жасанды интеллекттің пайдасы мен зияны туралы не қыламыз? Пікірталас жүргіземіз. Ресми қағазда істеуі зияны, ғылыми стиль пайдасы. Бастаймыз. Жалпы қайырлы күн құрметті қарсылас топ және де біздің достар. Жалпы бізге берілген тақырып бойынша жасанды интеллекттің пайдасы көп пе әлде зияны көп пе? Біз пайдасын таңдадық әрине. Өйткені қазіргі таңда технология саласы. Қарапайым өзіміздің тілмен айтқанда жасанды интеллект адамның ойлау қабілетін компьютерге үйрету тәсілі. Демек, бізде жасанды интеллекттің негізгі бағыттары бар. Жалпы жасанды интеллекттің 4 негізгі бағыты бар. Айтып өтетін болсақ, машиналық оқыту, табиғи тілді өңдеу, көріністі тану және робототехника. Мысалдан айтып өтетін болсақ, біз қазіргі күнде қолданатын чат-боттар, яғни есімізге түсіретін болсақ, Telegram боттар, болмаса біздегі түрлі Google платформалары, не болмаса да қазіргі күнде барлық жерде актуалды болып жүрген ChatGPT. Және де келесі, біз жасанды интеллекттің пайдасын айтып өтетін болсақ, бізде уақытты үнемдеу. Бұрындары бізде кітаптардан түрлі бір бағдарламаларға сай дүниені тапқаннан көре бізге сол уақытты үнемдей отыра өзімізге қажетті болған дүниелерді талдап алуымызда болып тұр бұл жерде, құрметті достар. Келесі бізде ауыр жұмыстарды жеңілдетуінде. Яғни бізде заводтардағы роботтар қауіпті немесе ауыр жұмыстарды өздері атқарады. Яғни адам жұмыс күшіні күшсіз. Демек, келесі бізде дәлдік береді. Бізге керекті болған сол бір нақты бір проблематиканы, тематиканы көтере алатын дүниелердің барлығын бізде анық шығарып бере алады, бізде жасанды интеллект әрине. Және де келесі қысқаша айтып өтетін болсақ, жасанды интеллект адамдарға тез әрі ыңғайлы және қауіпсіз өмір сүруге мүмкіндік беретін дүние. Жасанды интеллект бізге өмірді жеңілдету, қауіпсіз ету және жылдар қауіпсіздік үшін келесі өмір сүріп жатырмыз. Білім, медицина, бизнес, өндіріс салаларында бәрі цифрланып жатыр. Жасанды интеллекттің зиянды жақтарын айтатын болсақ, бірінші, жұмыссыздықты арттырады. Жасанды интеллект адамдардың орнын басып, көп жұмыс орындарын қысқартуы мүмкін.
Адамдарды жалқаулыққа үйретеді, ойлану, іздену қабілетін азайтады, бәрін техникаға тапсырып қояды. Жеке өмірге қауіп төндіреді, дербес мәліметтер бақылауда болады, қауіпсіздік мәселелері туындайды. Моралдық этникалық сұрақ. Жасанды интеллект шешім қабылдағанда адамгершілік жағын ескермейді. Бақылау жоғалуы мүмкін. Жасанды интеллект дамыса, адам оны басқара алмай қалуы мүмкін. Өте жақсы. Оқушылар түсіндік ма? Пайдасы да, зияны да адам. Тілім барда адаммын тірі, қазақ тілі әкемнің тілі, анамның тілі, оны білмеу маған күлкілі. Сұрақтарға жауап береміз. Тез жауап береміз оқушылар. Түсінікті ма? Бірінші топ ісқағаздар стилі жауап береді. Тез сіз оқымасаңыздар не болып кетеді? Бақамыз суға түсіп кетеді. Тез оқимыз. Тез. Дұрыс па? Келесі. Тез айтамыз. Дұрыс болды ма? Келесі. Қай бір болады? Дұрыс, келесі. Сұрағымыз. Қай бір болады? Қазақ тілінде бойынша өтеді. Бір керек пе? Қате екен. Келесі. Сайлау барысында қатысушының басты міндеті қандай болуы тиіс? Қандай? Өз дегеніңіз бар, қате екен. Келесі. Қандай қабілеттерді дамытады? Қандай қабілеттерді? Дұрыс екен. Келесі. Қандай мақсаты? Кім айтады? Қате екен. Жоқ кетті. Келесі. Ол тез қай бір біледі? Жауап. Жоқ кетті. Жауабыңыз диагноз дұрыс емес екен. Келесі. Оқушыларды бағалау жібересіздер. Қаны, Феруза, кім неше бала алды? Әлісбек 10, Розалина 10, Хамид 9, Сарназ 8, Асатбек 9, Қызбала 10, Жахангир 8. Жақсы, келесі тарымыз. Жалпы бізде бүгін оқушылардың қатысуы өте белсенді болды. Және де біздің топта Чарас 7, Аббас 10, Ахмад 10, келесі Саматта 6, Зафарда 7, Диар 8, Хилала 10, Адина 10 деген ұпайларды қосымда жинады. Балды бағаға айналдырып, меншілерге күнбейсіздерге бағамыздарды қойып қояды. Бүгінгі сабақ түсінікті болды ма? Сау болыңыздар. Дәптерімізге үй жұмысын жазып аламыз, үйге тапсырма. 4-ші тапсырма. Мәтінді оқып, бұл орындарды ойдың логикалық жүйесіне қарай берген сөйлемдерін толықтырып айтыңдар. Қажет болса мәтінге стильдік түзелер енгізіңдер. Стильдің түрлеріне сөйлем құрастырып келеміз. Түсінікті ме? Ал жақсы оқушылар. Енді сіздермен өтілген сабақты сіздерге қандай түсінікті болды, қай жерлері түсініксіз болды, тағы ізденуге болады ма? Мейлі қазақ бақ шауып тұрсын, ханшайымдар хат салып тұрсын. Өз тіліңді құрметтемесең, сүйегіне бабаларымның бақ салып тұрсын. Қазақ болсан тілің кеудеңде патшалық құрсын. Қазақ тілі бабамның тілі,
Balamның тілі, тілім барда адаммын тірі. Қазақ тілі, әкемнің тілі, анамның тілі, оны білмеу маған күлкілі.